Ұлттық қор балаларға жобасының іске қосылғаны сол-ақ екен, ЕГОВ жүйесінде кінәрат шықты. Бұған дейін порталға жеткіншектердің аты-жөні автомат түрде көрсетіліп деп еді. Алайда отбасылардың деректерінде қателік көп. Тіпті бөтен баланың есімі тіркелген жанұя да кездеседі. Әлбетте бұл көпшіліктің алаңдаушылығын тудырып отыр. IT мамандар болса, ақша бар жерде қашанда қауіп болатынын ескертеді. Әріптесім Арай Сүгірбай сөзімді жалғайды. Айсылу екі баланың анасы, тұңғышы 7, кенжесі 3 жаста, яғни ұлттық қор балаларға жобасына қатысы бар отбасылардың бірі. Бағдарлама 1 қаңтардан бастап іске қосылған естіген соң, жеткіншектерінің аты-жөнін ЕГОВ порталынан тексерген екен. Сөйтсе, что самое интересное, старший сын. Қызығы менің үлкен баламның аты-жөні ЕГОВ-та жоқ болып шықты. Тек бір баламды күтір. Неге олай болғанын өзім де білмеймін. Мұндай қателіктер ақпараттық жүйеде көп кездеседі. Мысалы, Дамумет қосымшасында менің атыма 2 емес, 3 бала жазылған, яғни менің қызым бар деп көрсетілген. Ол қыз бала Көкшетау тұрғыны екен. Маған күнделікті оның қандай ем-дом алып жүргені жайлы қорытынды келеді. Ата-анасы тексермей ме деп таң қаламын. Өзім қайда барып шағымдану керектігін білмеймін. Деректерде қателіктердің болып жатқанын электронды үкімет басшылығы да мойындап отыр. Сондықтан ЕГОВ қосымшасының жаңа нұсқасын орнатуға кеңес береді. Цифрлық құжаттар бөліміне кіріп, балалар туралы ақпарат есебіңізді сұраймыз. Егер ақпарат жалған немесе болмаған жағдайда, туу туралы ақпаратты өзектендіру қызметін пайдалануға болады. Онда қажет мағлұматтарды толтырып, тууды растайтын құжатты бекітуіміз керек. Тапсырыс АХАЖ бөлімшесінің мамандарымен 2-5 күн аралығында өңделетін болады. Жалпы ЕГОВ-та мұндай қателіктің болып тұратыны жасырын емес. Мәселен, елді дүрліктірген 42500 теңгені алуға өтініш бергенде де сервердің ақпаратты өңдеуге қауқары жетпеді. Сол кезде үкімет мұны кибер шабуылмен байланыстыруға тырысып бақты. Енді ұлттық қор жобасы қосылды, бірақ мұнда да кінәрат шықты. IT мамандар серверді жөндеуге немесе цифрлық жүйенің мінсіз жұмыс істеуіне ешкім мүдделі емес дейді. Немесе әдейі кедергі келтіретін пайда күнемдер болуы мүмкін деген жорамал да бар. Үлкен ақша бар жерде үлкен қауіп бар. Осы ақша ұрлармен күресудің ең басы ол 100% цифровизация. 5 жыл болды, 6 жыл болды, әлі күнге дейін көрмей келе жатырмыз. Мысалға ол цифровизацияны мысалы қазір 2 айдың 3 айдың ішінде екінші деңгейлі банктің көмегімен 100% орындауға болады. Ертең кім кепіл береді? Соның ішінде мысалға өлі емес тірі біздің мысалы азаматтар бар ма? Ешкім оны тексере алмайды қазір. Ал егер мысалы ертең оны ешкім тексермесе, сол азаматтардың ЦПС-імен сол ақшаны аударып басқа шоттармен ұрлау өте керемет мүмкіндік. Ұлттық қор балаларға төлемінің қосылғаны кеше ғана еді. Әлден олқылық шығып көпшілікке күдік ұялатты. Ертең балам 18-ге толғанда Тоқаевтың бастамасымен құрылған қордан ақшалат деген отбасылардың сеніміне селкеу түсірді. Жауаптылар болса, деректерден қате кетсе де әр бала өзіне тиесіліні алады деп сендіріп отыр. Арай Сүгірбай, Асқар Айткенов, Атамекен бизнес арнасы.